Бірінші сынып мұғалімдерінің 3 күндік семинарына тіркелу аяқталып жатыр бүгін. Мұғалімдер жекеге шығып жатқан мұғалімдер сұрап жатыр да. Сол 3 күндік семинардан кейін ары қарай ештеңе болмай ма деп. Әрі қарай да болады ғой. Сол семинардың материалдарын мына оқушыларға арналған, яғни 6 жасар мектепке келген балалар сол ютубтағы мен көрсеткен әдіспен өз бетінше оқып үйрене алатындай сабақтарды салам. Сол сілтемені балаларға берсеңіз, балалар үйде оқып, өз бетінше оқып дами алады. Ата-аналардың көмегімен мүмкін. Ол бір. Екінші, дүниетаным мен жаратылыстануды мына зерттеу негізінде қалай оқытуға болады? Жалпы бірінші сыныпқа келгенде сіздерге оқулықтар беріледі, бірақ енді оның әдістері берілмейді ғой. Әркім өз бетінше әртүрлі етіп оқытады. Біреуде оқушылар тез оқып кетеді, біреуде кішкене балалар мұқалып жатады. Сондықтан осы нәрсенің негізгі қалай жаңағыдай тиімді оқытып бастап кетуге болады. Өткенде айтқанымда, яғни балалар когнитивті, эмоциялы, психомоторлы оқу саласында 3 бағытта дамиды. Енді психомоторлы деген ол мынау көбінесе қолмен жұмыс жасау, балалардың қимыл іс-әрекеттер негізінде, яғни мынау ойнап жүріп оқу, билеп жүріп, ән айтып жүріп оқу, санау немесе соның барлығы осы семинарда айтылады ғой. Сонымен қатар жаңа эмоция негізінде оқыту. Мен осы бір тәжірибемде Петропавлға барып сабақ бердім. Бір бастауыш мектеп шақырды. Сонда мұғалім, үлкенірек мұғалім екен, енді тәжірибелі. Балаларға қуануға тыйым салады ғой. Балаларды қуандырып жіберсең, олар шулап кетеді дейді. Бұл вообще дұрыс емес нәрсе ғой енді. Балалар эмоция негізінде оқиды. Қазіргі альфа поколение деп жүрміз ғой, альфа ұрпақ. Олар эмоция негізінде оқиды. Олар сабағыңыз ұнаса оқиды, ұнамаса оқымайды. Олар көнбейді олар сізге. Сондықтан олардың эмоциясын тез жеп, оларды жаңа қолыңды партаға қойып отыр, ондайдың барлығына тыйым салынады. Қазіргі балалар еркін түрде оқысы келеді. Ал енді біз оны эмоциясына мән бермей, жаңағыдай қимыл іс-әрекетіне тек жаңа когнитивті оқу, жазу, жаттау, соның барлығын бере берсек, әрине бала сіздің сабағыңызға мұқалып, қиналып, тіпті оқымай бас тартуы да мүмкін ғой. Осының бәрін ютубта жүргіземін ары қарай.